Салық кодексіне түзетулер енгізіліп, 6 алым салық түрі азайтылды. Енді кәсіпкерлер жұмыскерлер үшін төленетін әлеуметтік аударымдарын бірыңғай төлеммен жүргізеді. Мамандардың айтуынша, бұл өзгерістер шағын және микробизнес шығындарын үнемдейді, сондай-ақ салық жүйесін жетілдіреді. Жаңа кодекстің тиімділігі неде? Тілші тарқытады. Гүлшара Ержанованың бұрын киім дүкенімен онда жұмыс істейтін үш сатушысы болған. Қызметкерлерінің еңбек ақысынан жарналары мен аударымдары бойынша төлем жұмыстарын өзі жүргізіпті. Араға 2 жыл салып, кәсіпкер бизнеспен қайта айналысуды жоспарлап отыр. Бірақ алдымен салық кодексіндегі жаңашылдықты зерттеп алуым керек, дейді ол. Знаете, раньше я работала по упрощенной системе. Бұрынғы жүйе мен үшін жеңіл болатын. Яғни 5-6 төлем жасайтынмын. Нақты қайда барып, не төлеу керектігін білдім. Ал қазір жаңа салық кодексін енгізді. Мен оның қалай есептелетінін, қайда, нені, қалай төлеу керектігін түсіне алар емеспін. Бұған дейін әрбір жұмыс беруші өз қызметкер үшін әдетте 5 немесе 6 салықтық төлем түрлерін жүргізетін. Ал қаңтар айында күшіне енген жаңа заң бойынша енді бір ғана транзакция жеткілікті, яғни салық кодексі бірыңғай төлем атты жаңа тараумен толықты. Біз үшін бұл тиімді, бізге үнемдеуге мүмкіндік бар. Бұрын әр төлем үшін 300, ал банк қызметтері үшін 1800 теңге төлейтін біз. Ал қазір бірыңғай төлем арқылы әрбір жұмысшының жалақысынан бір ғана салық төлемін жүргіземіз. Арғысын мемлекет өзі бөліп алады. Бірыңғай төлем құрамына 4 шегерім кіреді. Қазір шағын және микробизнес үшін еңбекақы төлеу қорына түсетін салықтық жүктеме 35-20%-ға дейін азайып отыр. Алайда ол тек биыл ғана өзекті, себебі бұл көрсеткіш жыл сайын өсіп отыратын болады. Жаңа кодекстің артықшылығы мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес еңбекақы қорына түсетін 34,5%-дан 20%-ға дейін төмендету мақсаты қойылды. Біз оны орындадық. Биылдан бастап кәсіпкерлер үшін салық төлемі 20%-дан басталып, 2028 жылға қарай біртіндеп 26%-ға дейін артады. Салық төлеушілер қауымдастығы түзетулер қабылданғанымен әкімшілендіру ақсап тұрғанын алға тартады. Олар бірыңғай төлем әдісін әлдеде пысықтау керек деп санайды. Себебі банктер жаңа әдіс бойынша транзакцияларды қабылдауға дайын емес екен. Жаңа салық кодексіне ондай жаңалық енсе де, бірақ іс жүзінде ондай жаңағы біз күткендей әрекет жасалмайтын болып тұр. Бүтін жиынтық төлемінің жаңағы механизмімен істейді деп ойладық, әртүрлі ұсыныстар жасадық, түсіндірдік, бірнеше кездесулер болып талқылаған кезде біз түсінген сияқты болған едік. Өкінішке орай қазіргі кезде ол жетілдірілмеген екен. Екінші дәрежедегі банкілер біздің ондай төлемдерімізді қабылдауға әлі дайын емес екен. Мамандар бірыңғай төлемді қолдану тетігін жетілдіруді шілде айына дейін жоспарлап отыр. Жалпы алым салықтың жаңа әдісіне көшу кәсіпкерлердің өз еркінде, яғни олар ескі әдіспен де аударымдарын жүзеге асыра алады. Әлмира Оразбай, Гүлдана Қален, Артур Гашников, хабар 24.